Көзіңіздің көру қабілетін 3 минутта жақсартқыңыз келеді ме? Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен Керек арнасы. Видео басталмай тұрып, көзіңіздің көру қабілетін арттырғыңыз келсе, телефон, гаджеттен, компьютерден шаршаған көзіңізге сергектік сыйлағыңыз келсе, халал, отандық мына өнімді ұсынамыз. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Сіздерге айтатын жақсы қуанышты хабарым бар. Менің есімім Тұрсын болады. Мына сүрме деген нәрсені білетінде бір білмейтінде көп. Осы сүрменің мен сұйық түрін ойлап таптым. Бұл көздің көптеген инфекциялық ауруларына өте пайдалы. Шипа береді. Конъюнктивит, блефарит, глаукома, миопия, катаракта деген сияқты линза тағатындарға, спортпен шұғылданатындарға және көптеген ауруларға өте шипа. Толық ақпаратты осы видеоның астында орысша және қазақ тілінде қалдырамыз. Аман сау болыңыздар, ауырмаңыздар. Көзді жақсартудың әдістеріне келсек, дәрігерлердің айтуынша көзді үнемі жаттықтыру керек. Бұған қоса, көру қабілетін жақсартудың 3 тәсілі бар көрінеді. Бірінші әдіс габор дақтарын қолдану арқылы жасалатын жаттығулар. Мұнда арнайы сызбалардағы айырмашылықтарды табу қажет. Бұл жаттығуды күніне 3 минут орындаудың арқасында көру қабілетін 2 аптадан кейін жақсартуға болады. Екінші әдіс термотерапия. Ол үшін сүлгіні сулап, микротолқынды пеште 30-40 секунд жылыту керек. Жылы шүберекті жабық қабақтарға қою қажет. Сүлгі салқындағанша осы қалыпта ұстаңыз. Үшінші әдісі шпинатты ас мәзіріне енгізуіңіз керек. Өйткені шпинат катаракта мен макулярлы дегенерация ауруларын алдын алуға көмектеседі. Құрметті көрермендер, отандық өнімнің нөміріне хабарласыңыз келсе, барлығын төменде қалдырып кетеміз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Ешқашан көзіңіз ауырмасын.